сүйен ұшқып сынған құрық таяғын. Қайран өмір қайда сенің баяғың? Дебеңіреп тепсе темір үзетін ер азамат әрең басып аяғын. Айналасы ұлыған аш қасқырдай, аш өзегі күйе жеген басқұрдай, сонда дағы жалбарынбай, жасымай, жасанды бір құдайларға басырмай. Өзі шегіп, аш жазабын аштықтың, көзін сүзіп қала берді бастықтың, Голощекин атындағы жалаулы ұзын қызыл керуеніне астықтың. Сәбилерін құрым кизге орасып, әке шеше тағы бірер дөң асып, сүлдер құрып, Сібірге де жет алмай, сұлғай кетті айдалада жыласы. Күні кеше күн күлімдеп, көл күлген, кең далада көмілмеген, көмілген, ойда қырда өлген қазақ жемтігі, о замана бұл азаны кім білген? Көр жосыны, ағатайым наркомым. Өзің қаздың көрінтірі әкеңнің, баласың деп маған егер сенбесең, айтсын шанау Голощекин крайкомың. Қайран елім, қарапайым қазағым, тарттың міне ауру, аштық азабын, налыма, күт, кезең берген тағдырың, силар екен, тағы қандай мазағын. Шахан Мусин 1913 жылы дүниеге келген. 1938 жылы оқудан оралған жас Шахан туған жеріне келгенде аштықтан қынадай қырылған халқын көріп, ет жүрегі езіліп, әділдік іздеп наркомға хат деген өлең жазады. 16 шумақ өлең үшін 18 жылдық өмірі тар қапаста өтеді. Сол айдалғаннан Сталин өліп, Берия атылған соң 1954 жылы ғана босап шығып, 54 жылдан өмірінің соңы 1999 жылға дейін 45 жыл бойы театр сахнасынан түспей өнер көрсетеді.